Сәлем достар, сіздермен мен Норик Про. Бүгін біз Майнкрафт жалғастыратын боламыз. Алдыңғы серияда біз үй соғанбыз, бірақ мен видео бастамас бұрын ауыл тауып алдым. Енді келдім. Бір төсектің сындырдым, а то қойларды жүріп, қуып шаршадым. Ойбай, бастайық деппін ғой. Шөп торайық. Апа-па-па-па. Ой. Ал бастайық. Бәсе неғып жаңа жай жүрмін. Отыр қойыппын ғой. Осынша тамақ жетеді. И всем привет, с вами Мачо Про. Сенге мен болса видео істеймін. Екінші Ал серия кеттік. Among Us. Мына шетке. Мен болса Among Us. Ой, бол, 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 бол. Кір бол, кір. Аха-ха-ха, немене жүрмей қалдың, лагат етіп. Бол, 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 жүр, жүр, жүр. Немене тұрмысың, ая? Бұлшы, ана жерде сандық бар ғой деймін. Сезіп тұрмын бар ғой, точно сезіп тұрмын. Сандық бар ғой деймін, ә? Бар ма? Бар, тез бар. Алма, тықың, тықың, тықың. Бізде біреу ақ алма, енді алтау. Картошка жоқ па? Банан. Алдыңғы серияны көрмесеңіздер, көріңіздер. Ол кезде жаман қатты менде. Анда шошқа дей ма? Қой, ой, ой. Ағашты отырғызу керек потом. Есікті де ала салайық. Та-та-та-та-та. Ал ана үйге бар, ойбай. Мына үйде дым жоқ қой деймін. Төрінен көрініп тұр ғой, дым жоқ. Иә, дым жоқ екен. Терезесінен көріп қойдым. Ай, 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 ай. Қатпай, ай. Ал кеттік, кеттік, кеттік. Қой, айтшы, неге менде лагать етіп отыр, а? Білмесең, мен сені өлтіремін бар ғой. Неғып білмейсің сен, ай, ақымақ берге, ақымақ берге. Аллай, мәләмә ше. Саған айт деп тұрсам, мынау мә, мә дейді. Мынау не? Мынау не? Мысық? Қашпайды екен, жай отырып жүреді. Отырып жүрген сияқты жай жүреді. Әйтеуір мен миллион ауылда болғам. Анау потом мынау үйде сандықтар бар. Кәдімгі көрейікші, бар ма шынымен де? Бар екен, е. Сандық тауып алдым. Изумруд. Вот прикол. Алмалар вообще көп қой мұнда. Ей. Неге еш жиналмайды? Басып тұрсаң жиналатын еді. Сосын бак. Тан-таран-та-дан. Дұрыс. Дұрыс. Картошка бар екен мұнда. Ой, осы Майнкрафттың кесірінен босқа бір сағат отырамын дейсіз. Болды. Мен видеоны аяқтаймын. Сау болыңдар. Ұмытпаңыздар, біз бүгін ауылға бардық.